Қымбатты отандастар, санаулы сәттерден кейін біз тәуелсіздік жылнамасының жаңа парағын ашып, 2011 жылға қадам басқалы тұрмыз. Өткенді таразылап, болашаққа бағдар жасайтын осы сәт тілектерді тоғыстырып, баршамызды жақындастыра түседі. Біз ұланғайыр ұлы отанымыздың тарихында айрықша із қалдырған 2010 жылды құрметпен шығарып саламыз. Биылғы барыс жылы жұлдызымыз жарқырай жанған тарихи жыл болды деуге болады. Мемлекетіміздің мерейі өсіп, абыройы артты. Еліміз өсіп өркендеудің инновациялық, индустриялық дәуіріне қадам басты. Даму стратегиясы жасалып, алғашқы 5 жылдық жоспар жүзеге аса бастады. Кеден одағы арқылы өрісімізді кеңейттік. Келелі конституциямыздың 15 жылдығын атап өттік. Қазақстан Еуропадағы қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымына табысты төрағалық етіп, дүние жүзінің құрметіне бөленді. Таяуда Астанада беделді ұйымның 1000 жылдықтағы алғашқы басқосуында жаһан тағдыры таразыға түсті. Бірлігі бекем салтымызбен, бауырмал қалпымызбен біз осылай биік белестерді бағындырдық. Өтер жылға өкпе жоқ, келер жылдан үміт көп. Алда бізді ауқымды істер күтіп тұр. Жаңа жыл қашанда жаңа жетістіктерге жетелейді. Алдағы 2011 жыл еліміз үшін мерейлі меже. Бұл тәуелсіздігіміздің 20 жылдық тойы болады. Барша мұсылман елдерінің басын қосатын ислам конференциясы ұйымына төрағалық етеміз. Таяуда қысқы Азия ойындарының алауы жағылады. Шанхай ынтымақтастық ұйымының мерейтойлық саммитін өткізетін боламыз. Жауапты істер елімізді жаңа биіктерге шығарады деп сенемін. Жаңа жыл әр отбасына жылулық әкелетін жасампаз мереке. Ол көңілге үміт пен сенім ұялатады, шапағат пен шаттық сыйлайды. Жаңа жыл ырыс пен ынтымақ жылы болсын баршаңызға. Дорогие казахстанцы, несколько минут отделяют нас от нового 2011 года. Мир вступает во второе десятилетие 21 века. Начинается новый этап развития независимого Казахстана. Мы идем навстречу будущему, окрепшей, достойной страной, единым, сплоченным народом. Уходящий в историю 2010 год стал для нас временем новых побед и свершений. Казахстан реализовал все задачи председательства в Организации по безопасности и сотрудничеству в Европе. В Астане проведен саммит глав государств. Принята Астанинская декларация ОБСЕ. Это стало триумфом нашей страны в целом, нашей политики. Глобальным признанием успешности казахстанского пути. В 2010 году новый импульс обрела казахстанская экономика. Мы начали реализацию стратегического плана развития страны до 2020 года. Программу индустриально-инновационного развития. Только в этом году построены 150 новых предприятий, созданы десятки тысяч рабочих мест. С каждым годом растет заработная плата работников бюджетной сферы, пенсии, социальные пособия. Сотни тысяч казахстанских семей справляют новогодний праздник в новых квартирах и домах. Мы открыли в Астане новый международный университет мирового уровня, современный медицинский холдинг. Воплощены в жизнь наши проекты региональной интеграции. Успешно стартовал таможенный союз Казахстана, России и Белоруссии. За один год мы многого достигли, потому что мы бережем наше главное достояние – единство нашего многонационального народа. Я сердечно благодарю вас за это. Уважаемые казахстанцы, наступающий 2011 год – это год 20-летия независимости нашей Родины, Республики Казахстан. Мы продолжим реализацию наших планов по технологической модернизации нашей экономики. Будут построены новые объекты индустрии, малого, среднего бизнеса. Сотни тысяч людей получат новые рабочие места. По моему поручению, с 1 января на 30% будут увеличены пенсии и пособия, а с 1 июля нового года также на 30% вырастет заработная плата бюджетников. Это в то время, когда в большинстве стран мира происходит сокращение таких расходов, как мы наблюдаем.
Для наших детей откроют двери новые детские сады, школ, спортивных площадок. Расширится сеть современных медицинских центров и больниц. Скоростные магистрали уменьшат расстояние в нашей необъятной стране. Убежден, что наступающий 2011 год приумножит благополучие каждой казахстанской семьи. Дорогие друзья, Новый год – это самый теплый семейный праздник. В эту волнующую минуту праздничный дастархан накрыт в каждом доме. Мы встречаем Новый год единой и дружной казахстанской семьей. Пусть в Новом году новое благоденствие придет в каждый дом. Я желаю всем здоровья, мира и добра. С Новым годом вас, с новым счастьем. Жаңа жыл құтты болсын, қымбатты қазақстандықтар. Қымбатты отандастар, санаулы сәттерден кейін біз жаңа 2012 жылға қадам басамыз. Өтіп бере жатқан жыл еліміз үшін сыйы мен сынағы қатар келген ерекше жыл болды. Биыл біз тәуелсіздігіміздің 20 жылдық мерейтойын атап өттік. Астана мен Алматыда Азияда алауы тұтанып, аспан түсті жалауымыз жоғарыдан желбіреді. Елордада Шанхай ынтымақтастық ұйымының мерейтойлық саммиті өтті. Сырттағы ағайынға сауын айтып, дүниежүзі қазақтарының 4-ші құрылтайын өткіздік. Еліміздің абыройы асқақтап, ислам ынтымақтастық ұйымының тізгінін ұстадық. Әлеуетіміз артып, ел қамбасы мол ырысқа толды. Бұл жылдың еншісінде өркенімізді өсірген өзге де жақсылықтар аз емес. Биылғы президент сайлауында халқым маған ел тізгінін қайта сеніп тапсырды. Елбасы ретіндегі еңбегіме жоғары баға беріп, мерейімді тасытқан еліме шынайы алғысымды айтамын. Ардақты ағайын, мен біздің басты байлығымыз, берекелі бірлігіміз екенін ұдайы айтып келемін. Біз ежелден елдікті ардақтаған, байыпты қалпыменен салиқалы салтын сақтаған жоралы жұртпыз. Татулық пен тұрақтылық арқылы біз биік белестерді бағындырдық. Ырысты ынтымағымыз жарасты болса, ұлағатты ұлт ретінде алар асуларымыз әлі алда. Алдымыздағы жыл жаңа дәуірдің басы. Жаңа жылда біз тәуелсіздіктің 3-ші 10 жылдығының парағын ашамыз. Біз алдағы кезеңге ізгі үмітпен, ерекше пейілмен, жақсы ниетпен қадам басамыз. Жаңа жыл ең әуелі отбасылық мереке. Дана халқымыз отан отбасынан басталады деп бекер айтпаған. Жаңа жыл еліміздегі әрбір шаңыраққа шаттық сыйласын деп тілеймін. Ұлы отанымызға жақсылығы мен мол игілігін ала келсін. Береке құтты болсын. Уважаемые казахстанцы, в эти радостные и волнующие минуты мы торжественно провожаем 2011 год. Для Казахстана это был год 20-летия независимости. Два минувших десятилетия – это только предисловие великой летописи нашей новой страны. Казахстан достойно преодолел этот исторический рубеж.
мы стали сильным, современным и уважаемым во всем мире государством. Мы стали одной из трех стран мира с самой динамичной экономикой. Вырос уровень жизни казахстанцев. На треть увеличены размеры пенсии, заработной платы бюджетников. В Астане создан величественный символ наших побед и совершений – триумфальная арка Мәңгілік-ел. Казахстан, Беларусь и Россия приняли историческую декларацию о евразийской экономической интеграции. Я хочу еще раз поблагодарить вас, мои дорогие казахстанцы, за поддержку моего курса и высокое доверие, которое вы мне оказали на прошедших в этом году президентских выборах, за вашу мудрость, трудолюбие, единство. Эти важнейшие качества нашего народа особенно ярко проявляются в ответственный момент истории. Так было и в последние дни уходящего года. Мы доказали, что казахстанцы – сплоченный народ, который свято хранит спокойствие в стране, чтит традиции мира, согласия, созидания и дружбы. Что мы всегда будем беречь наше единство. Никто и никогда не заставит нас свернуть с этого пути. Мои дорогие казахстанцы, что мы всегда будем беречь наше единство. Никто и никогда не заставит нас свернуть с этого пути. Мои дорогие казахстанцы, в наступающем новом 2012 году нас ждут новые возможности и новые вершины. Нашей ключевой задачей будет повышение благосостояния всех казахстанцев. Я убежден, что в новом году Казахстан станет крепче благодаря единству нашего народа, беззаветному труду, росту достатка и благополучия граждан. Дорогие друзья, этот торжественный миг встречи нового 2012 года наполнен радостью и теплом в каждой казахстанской семье. Мы вместе открываем дверь в будущее. Я от всего сердца желаю, чтобы в новом году сбылись все светлые мечты и надежды каждого казахстанца. Счастья, здоровья и процветания вам, дорогие соотечественники. С Новым годом, с новым счастьем. Жаңа жыл құтты болсын, ағайын. Құрметті отандастар, енді санаулы ғана минуттардан кейін біз жаңа жылға қадам басамыз. Өтіп бара жатқан жыл Қазақстан үшін жарқын оқиғаларға, жетістіктерге және жеңістерге толы болды. Еліміз жоғары экономикалық өсімге қол жеткізді. Қазақстан әлемдегі бәсекеге қабілетті елдер арасында 51-ші орынға табан тіреді. Бұл біздің сөзіміз бен ісіміздің бір арнада тоғысқанының ең бастысы ел болып бір жегінен қол, бір жағадан бас шығыра алатынымыздың дәлелі. Біздің мақсаткерлігіміз Лондондағы жазғы олимпиялық орындар барысында айқын көрінді. Қазақстан құрамасы үздік 12 елдің қатарына кірді. Бұл жеңіс
қазақстандықтарды біріктірудің маңызды факторына айналды. Ардақты ағайын, қазіргі сәтте барлығыңыз көтеріңкі көңіл күймен мерекелік дастарханда бас қосып отырсыздар. Келе жатқан жыл біздің берекелі бірлігімізді, жарасымды татулығымызды, үйлесімді тұрақтылығымызды нықтай түсетін жыл болатынына кәміл сенемін. Отан қуат, отбасы шуақ дейді қазақ халқы. Осы бір шуақ шашқан отбасылық мереке баршаңызға бақыт, табыс, шаттық әкелсін. Ел іргесі аман болсын. Дорогие соотечественники, смена одного года другим – символическое время. Надежды, с которыми мы входили в 2012 год, оказались не напрасны. Яркие достижения укрепили наше единство и чувство патриотизма. Под занавес уходящего года Казахстан добился блестящей победы. Астана выбрана хозяйкой Всемирной выставки Экспо в 2017 году. Это решение стало признанием успехов всего нашего народа. Уважаемые казахстанцы, подведя итоги года, каждый из нас может найти предмет для гордости. Один успешно закончил вуз, другой нашел новую работу или продвинулся в карьере, у кого-то случилось прибавление в семействе, кто-то получил ключи от новой квартиры. Есть среди нас и тех, кто добился признания в творчестве, науке, улучшил свое производство. Число больших и малых побед не сосчитать. Были, конечно, и трудности, но их не нужно бояться. Они преподносят нам уроки и закаляют. Переплетение невзгод и побед – это есть наша общая жизнь. И светлого в ней становится все больше. Каждый сейчас строит свои планы на будущее, поскольку мы единый народ. У нас есть и общие цели. Это стратегия «Казахстан-2050», которую я объявил в своем послании. Начало ее исполнения сделает этот год особенным для всех нас. Большие цели не означают, что мы будем откладывать лучшую жизнь на потом. Уже в наступающем году мы увидим результаты конкретных действий. Дорогие друзья, дорогие казахстанцы, безопасность на улицах, достаток в семьях, здоровье детей, стабильность на работе – все это не грезы, а реальные приоритеты страны. Мечта нас окрыляет, цель указывает нам дорогу. Хочу пожелать, чтобы все ваши мечты воплотились в цели и привели к успеху. И пусть на этом пути вас согревает тепло близких людей. С Новым годом вас! Жаңа жыл құтты болсын, ағайын! Құрметті отандастар, санаулы минуттардан соң біз келе жатқан жаңа жылды қарсы аламыз. Бұл ескі жылға ризалық, жаңа жылға тілек айтатын айрықша сәт. Өтіп бара жатқан жыл бірлік пен берекенің, тұрақтылық пен татулықтың жылы болды. Басты бағдарымыз Қазақстан 2050 стратегиясының алғашқы жылын табысты бастадық. Бұл біздің баршаны біріктіретін
улысты ештіратын асқақ аңсарымыз. Біз тәуелсіздігіміздің тұғырлы, мемлекетіміздің ғұмырлы болуын қалаймыз. Сол үшін алда келе жатқан жылдан үлкен үміт, жоралы жақсылық күтеміз. Жаңа жыл Қазақстанның жаңа дәуірін жалғастырады деп кәміл сенемін. Ардақтағайын, жаңа жыл әр үйге шаттық селетін отбасылық мереке. Еліміздегі әр шаңырақ құтты ордамыз Қазақстанның бөлінбес бөлшегі. Алда қазанатын қадірлетін халқымыз үшін қастерлі жылқы жылы келе жатыр. Қазақ ат мұратқа жеткізеді деп жылқыны ерекше бағалаған халық. Жаңа жыл жақсылығын ала келсін. Әулеттеріңіз әрдайым қуанышқа бөлене берсін. Жаңа жыл елімізді әлемнің төріне шығаратын құтты жыл болсын. Баршаңызға бақыт тілеймін. Дорогие соотечественники, до Нового года осталось несколько мгновений. В этот волнительный момент на стыке прошлого и будущего принято проводить итоги, строить планы. 2013 год был особенным для нашей страны, ведь мы приступили к реализации стратегии «Казахстан-2050». Большой путь начинается с первого шага, и он стал успешным. Меня переполняет чувство благодарности народу, который словно единая дружная семья стремится к поставленной цели – построить сильный, процветающий Казахстан. Сейчас каждый подбирает добрые слова пожеланий тем, кто нам особенно дорог, родным и близким, тепло которых мы неизменно ощущаем и ощущали. Коллегам, при поддержке которых мы упорно трудились, нашим спортсменам-ученым, людям творчества, победы, достижения которых нас вдохновляли. Добрая энергия наших мыслей, пожеланий объединяет всех в одно целое. Дорогие друзья, в эту новогоднюю ночь мы открываем новую главу нашей жизни, жизни нашего государства. Все ее 365 страниц чисты. То, что мы впишем в нее, зависит от каждого из нас, от нашего упорства и самоотдачи. Уверен, что спустя год всем нам будет чем гордиться. И вместе мы оставим еще один яркий след в истории независимости Казахстана. В эти минуты каждый человек с волнением пытается заглянуть в свое будущее и загадать то, что считает для себя самым важным. Уверен, что все задуманное сбудется. Желаю вам всем счастья, здоровья, любви и понимания. С Новым годом вас, дорогие казахстанцы! Жаңа жыл құтты болсын, ағайын! Құрметті қазақстандықтар, отандастарым, санаулы минуттардан кейін біз жаңа жылды қарсы аламыз. Жаңа жыл баршаға жан шуағын сыйлайтын жайдары мереке.
Жыл сайын біз оны үкілі үмітпен, егітлекпенін қарсы алып, толайым табыспен шығарып саламыз. Әлемдік экономикадағы бүгінгі қиындыққа қарамастан, биылда әл-ауқатымыз арта түсті. Өтіп бір жатқан жыл дамудың келесі кезеңіне бастайтын оқиғаларменен айшықталды. Біз алдағы жылы күш-қуатымызды еселейтін ауқымды нарықтың есігін ашамыз. Бағдарымыз белгілі, таңдауымыз айқын, мақсатымыз биік, баршаға шұғыла шашатын нұрлы жол бүкіл еліміздің күре тамырына айналды. Қымбатты отандастар, келер жыл терең тарихымызға, құқықтың негізінде берекелі бірлігімізге құрмет көрсететін жыл. Ынтымағы жарасқан халқымыз осы айтулы оқиғаларды лайықты атап өтеді деп сенемін. Қазақ халқы қой түлігін ежелден құт берекенің басы деп білген. Ендеше алдағы қой жылы молшылық пенен ырысын ала келсін. Еліміздегі әр шаңырақтың дәулеті мен сәулеті артып, татулығымыз нығая берсін. Дорогие казахстанцы, мои соотечественники, смена лет – это символический шаг из прошлого в будущее. В уходящем году мы смогли на самом деле приблизить грядущее. Здесь есть заслуга каждого из вас. За все это время я встречался с очень многими из вас, жителями районов, в которых пришла новая дорога, новая жизнь, врачами, получившими уникальное оборудование, чтобы спасать здоровье, учителями и учениками в светлых классах новых школ, инженерами, рабочими в цехах открывающихся предприятий и работниками сельского хозяйства, которые умножают хлебный каравай нашей страны с каждым годом, талантливой молодежью и опытными ветеранами. Все вместе мы шаг за шагом улучшали жизнь вокруг нас. Было непросто. Мы живем в большом открытом мире, который непрерывно меняется. Сейчас эти изменения ускорили бег. Но мы еще раз доказали, что крепко держим свою судьбу в своих руках. Казахстан встречает наступающий год четким созидательным планом действий. Это путь в будущее, который я объявил, обратит перемены в новые достижения. Силы для них мы черпаем в единстве и согласии, в тех ценностях, которые складывались веками. Сплоченность наша, незыблемая связь времен и поколений сделают нашу дорогу еще более уверенной. Дорогие друзья, совсем скоро пробьют часы, возвещая наступление Нового года. В его ожидании взволнованно бьется сердце страны. В унисон стучит сердце каждого из нас. Хочу от души пожелать всем мира, здоровья, благополучия и успеха. С новым 2015 годом! Жаңа жыл құтты болсын, ардақты ағайын! Құрметті отандастар, санаулы сәттерден соң біз
жаңа 2016 жылға қадам басамыз. Жаңа жыл бәріміз ақ пейілмен асыға күтетін айрықша мереке. Өткен жылға өкпе жоқ, жаңа жылдан үміт көп дейді халқымыз. Тарих қойнауына аттанғалы тұрған жыл еліміз үшін жемісті болды деп айталамыз. Қазақстан дағдарысқа қарамастан өзінің құтты қадамын жалғастырды. Биыл біз тарихы тереңде жатқан тамырлы халық екенімізді баршаға әйгіледік. Ұлы далада ұлт атауымен мемлекет құрған бабалар рухына тағзым еттік. Жаңа Қазақстанның қалыптасуына негіз қалаған ата заңымызды ұлықтадық. Бақ берекеміздің ұйтқысы Қазақстан халқы ассамблеясына беделін биіктеттік. Ардагерлерімізді ардақтап, ұлы жеңістің мән-маңызын ұрпақтың санасына сіңірдік. Қазақтың үшінші ғарышкері көк жүзіне самғап, мерейімізді көтеріп өсірді. Саудамыз сапалы, тауарымыз тартымды болу үшін дүниежүзілік сауда ұйымына мүше болдық. Биылғы президент сайлауында бірлігі бар ел екенімізді тағы да дәлелдедік. Ардақты ағайын, жаңа жыл баршамызды қашанда жаңа жетістікке, жаңа биікке жетелейді. Еліміз келер жылы тәуелсіздіктің 25 жылдық белесіне шығайын деп отыр. Ширек ғасырлық шежіреміз бізді мерейлі мемлекет ретінде әлемге танытты. Бағытымызды белгілеген ұлт жоспары ұлағатты жолға бастап келеді. Алдағы 5 жылында да абыройымыз асқақ болады деп сенемін. Дорогие казахстанцы, мы встречаем наступающий год вместе, нашей большой, единой казахстанской семьей. 2015 год стал временем новых свершений для всех нас. Мы приступили к глубоким реформам государства и экономики. Новые законы, принятые согласно плану нации, обновили всю правовую базу Казахстана. В уходящем году мы достойно начали вторую пятилетку индустриализации и выполнение программы «Нурлы-жол». За год во всех регионах построено 120 новых производств и объектов. Созданы тысячи рабочих мест. В этом году у нас в стране на свет появились почти 400 тысяч малышей. Я поздравляю все казахстанские семьи с рождением этого нового поколения нации единого будущего. Для них и сотен тысяч подрастающих казахстанцев мы возвели новые школы и детские сады, дома и больницы, дороги и предприятия, стадионы и концертные залы. Ради счастья всех казахстанцев мы будем всегда хранить наше единство. Хочу поблагодарить всех вас за созидательный труд ради мира, согласия, процветания в нашей Родине. Дорогие друзья, эстафету истории принимает 2016 год. Для нас это год 25-летия независимости Казахстана. У всех казахстанцев одна общая мечта – сделать нашу Родину одной из самых развитых стран мира. Для ее воплощения у нас есть возможности и воля. Пусть наш Казахстан крепнет счастьем, достатком каждой семьи. Пусть сбудутся все наши желания и надежды. С Новым годом! Жаңа жыл әрбір шаңыраққа бақыт, шаттық, табыс әкелсін. Еліміздің ырыс несібесі молынан болып, татулығы арта берсін. Жаңа жыл құтты болсын! Thank you.
Қымбатты отандастар, санаулы сәттерден соң біз жаңа 2017 жылға қадам басамыз. Өтіп бар жатқан 5 жылы еліміз үшін ерекше мерейлі меже болды. Биыл бүкіл халық болып, қастерлі тәуелсіздігіміздің 25 жылдығын атап өттік. Жас мемлекеттің ширек қасырлық шежіресі ел тарихында алтын әріппен жазылды. Бұл біздің маңдайымызға бұйырған мерейлі мәртебе, еншімізге деген ерен бақыт. Жаңа жылды қарсалар сәтте береке бірлігі жарасқан халқыма зор алғыс айтамын. Биылғы мерейтойлық жыл біз үшін бірқатар маңызды шараларға толы болды. Елдің саяси өмірінде елеулі науқан парламент сайлауын өткіздік. Ұлы мақсат көздеген ұлт жоспарының алғашқы жылын табысты аяқтадық. Алдағы 2017 жылдың еншісінде айтулы оқиғалар мен ауқымды істер мол болмақ. Еліміз Біріккен Ұлттар Ұйымы қауіпсіздік кеңесінің тұрақты емес мүшесі ретінде қызметін бастайтын болады. Бұл кез келген мемлекет қол жеткізе бермейтін асқақ абырой, мәртебелі міндет. Келер жылы Астана Меймандары Экспо 2017 халықаралық көрмесінде бас қосатын болады. Сонымен қатар Алматыда дүниежүзілік қысқы универсиаданың алауы жағылады. Еңселі елордамызда Ислам ынтымақтастық ұйымының саммиті өтеді. Ел қуатты болмай, бақ тұрақты болмайды. Халықтың әл-ауқатын арттырып, экономикамызды дамытуға арналған шаралар жалғасын табады. Біз енді тәуелсіз еліміз үшін жаңа 25 жылдықтың жарқын парағын ашамыз. Табалдырықтан аттағалы тұрған жаңа жыл табысты да тағылымды жыл болсын. Уважаемые казахстанцы, мы провожаем поистине исторический и рубежный 2016 год. Наша страна отметила юбилей независимости, подвела черту по целой эпохе. Мы с полным правом можем сказать, что Казахстан достойно прожил эту четверть века. Уходящий год оказался очень насыщенным. Он вобрал в себя все, что было за период нашей независимости, и трудности, которые мы сумели преодолеть, и успехи, которыми мы гордимся. Я хочу сказать слова благодарности всем казахстанцам, ведь мы всего добились вместе, силой нашего согласия и твердостью нашего единства. Мы встречаем Новый год, который также будет очень важным. Наша страна будет в фокусе крупнейших международных мероприятий. В Алматы на Всемирную земную универсиаду приедут лучшие спортсмены из рекордного числа стран. Астана примет гостей со всей планеты на выставке Экспо «Энергия будущего». Казахстан начнет исполнять свои обязанности непостоянного члена Совета безопасности ООН. Эта структура отвечает за глобальный мир и безопасность. Все это серьезное доверие нашей стране и новый стимул для ее развития. Год будет особенным для всего Казахстана и для каждого из нас. Новые меры содействия занятости помогут начать свое дело более 500 000 казахстанцев. Начнет действие новая программа развития агропромышленного комплекса. Она не только увеличит выпуск качественного продовольствия, но и серьезно повысит доходы сельчан. Объединить свои усилия в кооперативы смогут более 500 000 хозяйств. Повышение пенсий, пособий и иных социальных выплат затронет порядка 3 000 000 человек. Все это укрепляет уверенность в будущем. Дорогие друзья, Новый год уже готов войти в нашу жизнь, наполнить ее новыми событиями, идеями, открытиями. Мы также готовы встретить его и сделать еще больше для себя, для своих семей, нашей общей Родины. Искренне желаю всем счастья, здоровья, благополучия, процветания, исполнения всех добрых замыслов. С новым 2017 годом! Баршаңызға зор денсаулық, мол бақыт, елімізге бүгінгіден де биік жетістіктер тілеймін. Жаңа жыл құтты болсын!
Құрметті отандастар, санаулы сәттерден соң біз күндізбенің жаңа парағын ашып, 2018 жылды қарсы аламыз. Жаңа жыл барша жұрт ізгі тілекпен, үкілі үмітпен, ақ ниетпен асыға күтетін айрықша мереке. 2017 жыл тәуелсіздік жылнамасында ерекше із қалдырған оқиғаларға толы болды. Ата заңымызға өзгерістер енгізіп, мемлекеттік басқару жүйесін жетілдіру үшін маңызды қадам жасадық. Бабалар дәстүрінен нәр алып, болашақтың бағдарын айқындайтын рухани жаңғыру жолын бастадық. Өткен жыл қазақ тілінің жаңа әліпбиі қабылданған тарихи шешім арқылы есте қалатын болады. Біз саясатта, экономикада, спорт саласында маңызы зор халықаралық шараларға бастамашы болдық. Татулық пен тұрақтылықтың мекені Қазақстан ел мен елдің арасын жақындатты. Әлемнің әр түкпірінен келген спорт саңлақтары қысқы универсиадада төрінде бас қосты. Астананың және бүкіл еліміздің ажарын ашқан экспо көрмесі беделімізді биіктетіп, абыройымыз асқақтатты, елдің әр уақытта жадында қалатын үлкен мәселені шештік. Барша мұсылман елдерінің басшылары қатысқан жиын өтті. Биыл біз 18 миллион халқы бар еңселі елге мерейлі мемлекетке айналдық. Өтіп бара жатқан жылды баршамыз үшін құтты жыл болды деп сеніммен айтуға болады. Жарқын жетістіктеріміз бен жасампаз жеңістеріміз бекем бірлігіміздің арқасы. Бұл белестерді өз әлемізбен бірге алдық. Толайым табыстарға сіздермен бірге жеттік. Қадарлы қазақстандықтар, босағамыздан аттағалы тұрған 2018 жылда берекелі болады деп ойлаймын. Қазақстан келер жылда Біріккен ұлттар ұйымының қауіпсіздік кеңесіне тұңғыш рет төрағалық етумен бастайды. Бұл жас тәуелсіз мемлекет үшін үлкен абырой. Бұл қазіргідей күрделі кезеңде елімізге артылған үлкен сенім және зор жауапкершілік. Алдағы жылы Ерке Есілдің жағасындағы ажарлы Астананың 20 жылдығын атап өтеміз. Ел ордасы еңселі, қуатты Қазақстанның мақсаты биік, бағдары айқын, келешегі кемел. Келер жыл ел қазынасын еселеп, халықтың әл-ауқатын арттыратын жемісті жыл болсын баршамызға. Дорогие соотечественники, мы с радостью встречаем Новый год в нашем большом общем доме Республики Казахстан. Этот светлый праздник дарит нам тепло общения с родными, близкими, друзьями и коллегами. Сегодня каждый из нас подводится итоги, загадывается желание, строятся планы на будущее. В эти мгновения уходит в историю 2017 год. Мы прожили его очень насыщенно, динамично и ярко. В каждой казахстанской семье были счастливые моменты и радости, которые запомнятся на всю жизнь. Восторг и восхищение переполняли нас на спортивных аренах зимней универсиады в Алматы. Мы заглянули в интересные будущие павильонах международной выставки «Экспо-2017», который поднял уровень нашей страны, знания Казахстана на более высокий уровень и останется в памяти казахстанцев нашей истории. Казахстан обрел общую большую известность и уважение во всем мире. Наши усилия в Совете Безопасности ООН в рамках Астанинского процесса содействовали укреплению мира и урегулированию сирийского кризиса. Мы достигли важного рубежа. Родился 18-миллионный житель страны. Это исторически значимое событие, демонстрирующее успешное развитие независимого Казахстана. В уходящем году мы делали все, чтобы укрепить позитивные перемены во всех сферах жизни наших граждан. Как вы помните, конституционная реформа усилила роль правительства и парламента, введены новые индустриальные проекты, набирая силу транзитный потенциал и цифровизация страны. Увеличились пенсии и другие социальные выплаты. Все эти весомые достижения страны – заслуга каждого из нас. Хотел бы искренне поблагодарить всех казахстанцев за проявленное единство, согласие, энергию и труд. Лишь совместными усилиями мы достигнем новых вершин. Уважаемые казахстанцы, в наступающем году мы продолжим курс перемен, созидающих процветающий Казахстан. Начнет свою деятельность Международный финансовый центр Астана.
Знаковым событием станет 20-летие нашей прекрасной столицы, главного символа достижений и побед нашей страны. Своим стремительным темпом развития она задает ритм обновления всему Казахстану. Дорогие друзья, совсем скоро пойдет в наши дома новый 2018 год. Пусть в наступающем году в каждой казахстанской семье царит мир, пребывает добро и благополучие. От всей души желаю вам счастья, здоровья и процветания. С Новым годом! Алдағы жылда еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Ел ішінде ынтымақ пен молшылық арта берсін. Баршамыз сол үшін қызмет етейік. Әрбір шаңыраққа бақыт, береке, бірлік тілеймін. Жаңа жыл баршамызға құтты болсын, жаңа табыстар елімізге әкелсін. Құрметті отандастар, санаулы сәттерден соң біз жаңа 2019 жылға қадам басамыз. Жаңа жыл барша жұрт айрықша сезіммен, көтеріңкі көңілмен қарсы алатын жарқын мейрамның бірі. Тарих қойнауына енгелі тұрған 2018 жыл егемен еліміз үшін берекелі, әрі мерекелі жыл болды деп айтуға болады. Биыл тәуелсіздік символына айналған Ақордалы Астананың 20 жылдық мерейтойын атап өттік. Бас қаламызды ұлықтауға барлық өңірлеріміз жұмыла ат салысып, Астананың әр түкпірінде әр облыстың белгісі тұр. Сол үшін барлық өңірлерге, әкімдерге, жұртшылыққа шын жүрегімнен рахметімді айтамын. Жыл басында 4-ші өнеркәсіптік революция жағдайындағы дамудың жаңа мүмкіндіктерін айқындадық. 5 әлеуметтік бастаманы жариялап, халқымыздың әл-ауқатын одан әрі арттыруды маңызды міндет ретінде белгіледік. Күллі түркі жұрты қасірлейтін Түркістан қаласы қайта түліп, облыс орталығы мәртебесін алды. Шымкент республикалық маңызы бар қала атанды. Біз халықаралық саясатта да және экономикада маңызы зор шараларды жүзеге асырдық. Қазақстан Біріккен Ұлттар Ұйымы қауіпсіздік кеңесіндегі 2 жылдық қызметін абыроймен биыл аяқтап келеді. Дүние жүзінің алып елдері бас қосатын осы беделді органға қаңтар айында төрағалық еттік. Сапар барысында Америка Құрама Штат президентімен кездесіп, маңызды уағдаластыққа қол жеткіздік. Әлемнің әр түкпірінен келген дін көшбасшылары Астанада жиналып, өркениеттер диалогына үн қосты. Өздеріңіз білесіздер, Ақтауда Каспий теңізінің құқықтық мәртебесін бекіткен тарихи құжат қабылданды. Астана халықаралық қаржы орталығын жаһан жұртына таныстырып, тың бастамаларды қолға алдық. Орталық Азия мемлекеттерінің 5 президенті біздің елордада бас қосып, тату көршілік қатынастарды жандандырдық. Тәуелсіз Қазақстанның нышаны саналатын төл теңгеміздің 25 жылдығын атап өттік.
Ұлы даладағы ежелгі көшпенділер өркениетінің жаһандық маңызын қайта жаңғырттық. Осы айтулы мерекелер мен ауқымды шаралар елдігімізді танытып, бірлігімізді бекемдей түсті. Бұл жетістіктерге өздеріңізбен бірге жеттік, игі бастамаларды бірге жүзеге асырдық. Сол үшін де мен үлкен рахметімді халқыма айтамын. Ардақты ағайын, жаңа жылды әр адам үкілі үмітпен, ізгі ниетпен, ақ тілекпен қарсы алады. Келер жыл жағымды жаңалыққа, қуанышты сәттерге толы болсын. Табалдырықтан аттағалы отырған 2019 жыл әр отбасыға молшылық пен жақсылық әкелсін. Дорогие соотечественники, с особой радостью и волнением каждый из нас ожидает наступления Нового года. Мы связываем с ним самые смелые надежды и мечты, строим захватывающий дух планы, загадываем сокровенные желания на будущее. Уходящий 2018 год был очень содержательным, динамичным для нашей страны. Главным событием стало 20-летие нашей прекрасной Астаны, столицы Казахстана, ставшей ярким символом широкой, открытой души казахстанцев, благоденствия нашего народа. В этом году Казахстан еще больше укрепил свои позиции и авторитет на международной арене. Мы успешно председательствовали Совету безопасности ООН, ключевой структуре управления современным глобальным миром. Состоялись мои знаковые визиты в Москву, Пекин, Вашингтон, Брюссель, другие значимые для нашего государства столицы. В уходящем году мы сохранили позитивную динамику экономического развития страны. В рамках индустриализации запущены новые производственные предприятия, инфраструктурные объекты, которые дали десяткам тысяч казахстанцев новые рабочие места. Значительно выросли объемы жилищного строительства, увеличился экспорт казахстанской продукции и ключевых отраслей нашей экономики. Дан старт масштабным мерам по повышению качества жизни и росту благосостояния наших граждан. Все эти важные шаги, которые мы провели в этом году, достижения стали возможны благодаря усилиям и труду всех казахстанцев, всех нас. Хочу выразить свою искреннюю признательность каждому из вас за вклад в процветание нашей Родины Республики Казахстан. Уважаемые казахстанцы, в условиях стремительно меняющегося мира главным фактором успешного развития страны являются люди, их таланты, знания и патриотизм. Поэтому наступающий год объявлен годом молодежи. Уверен, что молодое поколение оправдает наше доверие и сможет вывести Казахстан в число 30 лучших государств планеты. Дорогие друзья, всего несколько мгновений осталось до нового 2019 года. Пусть мир, добро и благополучие будут в каждом казахстанском доме. От всего сердца желаю всем счастья, здоровья, удачи во всех начинаниях. Алдағы жыл Қазақстан үшін табысты, әрі тағылымды жыл болады деп сенемін. Баршаңызға зор денсаулық, халқымызға амандық пен бақ-береке тілеймін. Жаңа жыл құтты болсын!